Ұлттық ұлан сарбаздары өткен жылы Елорданың өзінде тәртіп бұзған 3000-нан аса адамды анықтаған. Былтырғы жыл әскери қызметкерлер мен тәртіп сақшыларына да салмақ салды. Олардың төзімі мен табандылығы сыналғандай болды. Жаңа жыл түнінде де дамыл таппады. Күшейтілген режимде жұмыс істеді. Жұрт мерекелік дастархан жайып, арқа жарқа болып жатқанда, бұл жігіттер көше күзетіп, тәртіптің сақталуын қадағалады. Тәулік бойы тыным таппайды. Ұлттық ұлан сарбаздары қоғамдық тәртіпті үнемі бақылап жүреді. Жаңа жыл кешінде де қызмет қылды. Олар үшін бұл мереке емес, жұмыс күні іспетті. Қазақстан Республикасы қызметтен. Жаңа жыл түні кезекші болатын сарбаздарды басшылары құттықтап марапаттайды. Ізін ала олар күнделікті қызметіне кірісе. На новогоднюю ночь наша воинская часть службу выполняет с 21 часа до 3 часов ночи. Біздің жауынгерлер түнгі 9-дан таңғы 3-ке дейін тәртіп күзетеді. Олар 20 топқа бөлінген. Көбіне адам қарасы қалың жерлерде жүреді. Ол саябақ, сырғанау алаңдары немесе шырша тігілген аумақтар болуы мүмкін. Также осуществляет патрулирование 24 автопатрулей. Бұл жолы сарбаздарға төсбелгіні ұлттық ұлан бас қолбасшысының орынбасары генерал-майор Әлібек Сералиев табыстады. Жыл бойы үздік қызмет қылған жауынгерлердің еңбегі осылайша елеусіз қалмады. Жаңа жыл түні қаладағы тәртіпті 55-73 әскери бөлімінің сарбаздары қадағалады. Қазақстан Республикасының жүрегі Елордасы Нұр-Сұлтан қаласында орналасқан ұлттық ұланның 55-73 әскери бөлімінің жеке құрамы бүгін 2020 жылдың 31 желтоқсанында жауынгерлік қызметті күшейтілген режимде атқаруда. Біздің офицерлер, келісімшарт бойынша әскери қызметшілер және сарбаздар жауынгерлік қызметті кешкі сағат 21:00-ден 2021 жылдың 1 қаңтарының таңғы сағат 3-ке дейін атқаруда болады. Жалпы қызмет атқару барысында басты мақсат қоғамдық тәртіпті сақтау. Және де Қазақстан халқына жалпы осы Нұр-Сұлтан қаласының тұрғындары мен қонақтарына көмек жасау. Әлгінде айттық, ұлттық ұлан сарбаздары күшейтілген режимде жұмыс істеді. Олар тәртіп сақшыларына болысып жатты. Жауынгерлерді 20 топқа бөлді, ұзын ырғасы 400 сарбаз кезекшілік атқарды. Біздің мақсатымыз Нұр-Сұлтан қаласының тұрғындарының жаңа жыл мерекесін тойлауын қамтамасыз ету. Бүгін мен ротам 100 адамнан көп адам санында жауынгерлік қызметке полиция қызметкерлерімен бірге бірлесіп түсті. Және 6 автокөлік. Өткен жыл әскери сала қызметкерлеріне ауыр тиді. Қауіпті індет алқымнан алғанда алдыңғы шепте шықты. Демалысыз еңбек етті, бірнеше ай күндіз түні тыным таппай қызмет қылды. То есть весь город мы своими силами перекрываем. Конечно же, во взаимодействии,
взаимодействием с органами внутренних дел. Ішкі істер органдарының қызметкерлерімен бірлесіп, қаладағы тәртіпті қадағаладық. Біздің офицерлермен келісім шарт бойынша жұмыс істеп жатқан жауынгерлер кез келген қиындыққа төтеп беруге дайын. Сенімге селкеу түсірген емес. Берілген тапсырманы бұлжытпай орындайды. Осыған дейін ауыр қылмыс жасаған адамдарды да қолға түсіріп жаттық. Басшылық қандай тапсырма берсе, соны екі етпей орындап тастайды. Готов выполнить любую поставленную задачу. Төтенше жағдай кезінде ұлттық ұлан сарбаздары санитарлық талаптарды сақтамаған 2000-ға жуық адамды полиция бөлімшелеріне жеткізген. Одан бөлек ауыр қылмыс жасаған 17 күдікті қолға түсірілді. За уходящий 2020 год нашими силами. Былтырғы жылы біз 3000-ға жуық адамды анықтадық. Олар тәртіп бұзғаны үшін әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Содан кейін қылмыс жасаған 115 күдіктіні көп ұзамай қолға түсірдік. Олардың барлығын полиция бөлімшелеріне жеткіздік. Нашим гражданам и гостям столицы. Ұлттық ұлан сарбаздары қауіпті індетпен күресе жүріп, суы басқан аймақта қалған тұрғындарға да қол ұшын созып жатты. Мақтарал ауданына 500-ден аса жауынгердің барғанын білеміз. Олар алғашқы күннің өзінде 5,5 мыңнан аса тұрғынды қауіпсіз жерге көшірді. Бас аяғы 30 мың адамды эвакуациялады, кейін қараусыз қалған үйлерді күзетті. Қираған баспаналарды қалпына келтіруге көмектесті. Қызмет атқару барысында көптеген қырағылық үлгілерін көрсетіп танытып атқан офицерлер, келісімшарт бойынша әскери қызметшілер мен сарбаздарымыз бар. Олардың мысалдары жоғалған балаларды тауып, телефондарды тауып, портмонемен және көптеген документтерді тауып, қожайындарына қайттан қайтарып беру мысалдары орын алуда. Сонымен қатар қылмыс жасаған қылмыскерлерді ұстап, оларды полиция бекеттеріне жеткізу болып табылады. Қазір бұл бөлімшеге жас сарбаздар келіп жатыр. Былтыр шақырылған жігіттер әскери борыштарын өтеп болды. Енді олар үйлеріне қайтады. Ал сап түзеп жатқан жас жауынгерлер тек бір айдан кейін ғана ант қабылдап, әскери қызметтерін атқаруға кіріспек. Оларға артылған негізгі міндет қаладағы тәртіпті қадағалау, тұрғындардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету. Воинская часть 55-73 относительно молодая воинская часть. 55-73 әскери бөлімі бертінде ғана құрылды. Іргесін қалағанына 13 жылдан енді асты. Күн сайын біздің бөлімде қызмет қылатын 1200 жауынгер тәртіпті қадағалау үшін қалаға аттанады. Тұрғындардың бұл жігіттерге арқа сүйеуіне болады. Олар көмекке мұқтаж кез келген жанға қол үшін созуға дайын. Составы войсковых нарядов обеспечивают охрану общественного порядка и безопасности, оказывают помощь гражданам. Тап қазір ұлттық ұланға қарасты барлық әскери бөлімдерде қысқы оқу басталды. Сарбаздар сап түзеуден бастап, әскери қызметтің қырсырын толық меңгереді. Мұндай оқу жылына 2 рет өтеді. Қаңтар айында, сосын шілдеде басталады. Сөйтіп жарты жылға жалғасады. Осы аралықта жауынгерлер шар болаттай шыңдалып шығады.